Елімізде зейнет жасы қысқартылуы мүмкін. Бұл туралы бүгін үкімет отырысынан кейін премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл күн тәртібіндегі мәселе. Бірақ бұл өзгерістің қашан бола қоятынын вице-министр тап басып айта алмады. Өйткені әлемдік тәжірибеде әлі мұндай мәселе қарастырылмаған дейді. Жалпы зейнет жасын қысқарту халықтың көптен бері айтып жүрген базынасының бірі. Әсіресе ауыр жұмыс істейтіндер мен әйелдер үшін 63-те зейнетке шығу тым кеш дегенмен үкімет тарапынан бұл өтінішті қолдайтындар табылмай келеді. Пандемия кезінде де депутаттар дәл осы сауалды бірнеше мәрте көтерген болатын, бірақ ол кезде еңбек министрлігі мұндай мәселенің тіпті қарастырылып жатпаған кесіп айтқан еді. Күні кеше ғана мәжілісмендер белгілі топ жұмысшыларына кеншілер мен темір балқытушылардың зейнет жасын қысқарту керек дегенді айтқан Ералы Тоғжановтың сөзінше, бұл қатарға әйелдер де кіріп қалуы мүмкін. Бұл мәселені тек кеншілер көтеріп отырған жоқ, ерекше күтімді қажет ететін бала тәрбиелеп отырған аналар да айтып жүр. Жыл соңына дейін бақ өкілдерінің қатысуымен әлеуметтік кодекс аясында зейнет жасы туралы мәселе талқыланады. Шынында көпшілікті толғандыратын сауал. Мәселе әйелдердің зейнет жасына да қатысты. Бүгінде зейнетке шығудың орташа жасы 2027 жылға дейін 60-61 жас деңгейінде. Бұл мәселе күн тәртібінде тұр. Әлі талқылаймыз.